Ассаламу алейкум. Эфирде шұғыл шақырылым бағдарламасы. Бүгінгі таңға келіп түскен оқыс оқиғалар ретімен таныстыратын мен Нұрлан Сұлтанбек. 4-ші наурыз күні түнгі сағат 1 шамасында Шымкент қаласының жедел жәрдем қызметіне көмек сұрап тұрғындар қоңырау шалған. Пышақ жарақатын алған адамға жедел көмек қажет болған. Инцидент Адырбеков көшесіндегі Фиркан сауда орталығының жанында орын алды. Келген жедел жәрдем бригадасы зардап шегушіні 1-ші қалалық клиникалық ауруханаға алып кетті. Сағат 2-лер шамасында 30 жастар шамасындағы ер азамат келіп түсті. Келіп түскендегі диагнозы сол жақ мықын аймағындағы пышақ жарақаты, геморрагиялық шок, алкогольді масаңсу. Науқас шұғыл түрде отаға алынды. Отадан кейін қазіргі таңда жансақтау бөлімінде. 4-ші наурызда сағат 20:00-де қоқыс тиелген Мусар облыс 4 автокөлікті жиып алып кетті. Жаппай жол көлік оқиғасы Шымкентте болған. Оқиға орындалған ақпарат бойынша Тәуелсіздік саябағы жақтан қозғалған жүк көлігі бағдаршамда жол қиылысындағы жиналған көліктерді күтпестен жүріп өтеді. Дәл осы сәтте қарсы жолақтан келе жатқан автокөлік алдынан шығып қалады. Апатты болдырмау үшін Мусар облыс рулін оңға бұрып жібереді. Оқыс оқиғаның алдын аламын деп жанында тұрған Mitsubishi Space Wagon, Lada Granta, Mercedes маркалы көліктерді сүйреп кетеді. Осылайша жол апаты болды. Зардап шеккендер мен құрбан болғандар жоқ, алайда көліктерге әртүрлі залал келтірілді. Оқиға орнында полицейлер шақыртылды. Әл-Фараби ауданы төтенше жағдай бөлімі, ауданның әкімшілік бөлімі, сондай-ақ Қазтрансгаз және еріктілермен бірге үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Шараның негізгі мақсаты табиғи газ тартылмаған көпқабатты тұрғын үйлерде газ баллондар пайдаланады. Сондай-ақ тұрмыстық жағдайда электр құрылғыларын да көптеп қолданады. Газ баллондарды үйде қолдану қауіпті екенін, сондай-ақ қолданушыларға қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, құлағдар ету. Бұл құрылғылардың қай жерде сақтау керектігі туралы кеңес бердік, дейді мамандар. Тұрғындарынан сұранарымыз қолдан келгенше газ баллонын қолданбайтын, яғни сыртқа шығарып тастауға және сақтамауға кеңес бергім келеді және оның өте қауіпті екендігін барлығымыз білгеніміз жөн. Бүгін келіп түскен жаңалықтар легі осы. Егер сіз қандай да бір апатты жағдайдың куәсі болсаңыз, немесе оқыс оқиғаны ұялы телефоныңызға түсіріп алсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Сізге қарсы заң бұзылса, құқығыңыз тапталып, зорлық-зомбылық құрбаны болсаңыз, бізбен міндетті түрде байланыссаңыз болады. Төменде көрсетілген байланыс телефондары мен WhatsApp желісі 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Осылайша бағдарламаның мобильді репортері болыңыз.